Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тоқбаева. Еуразиялық экономикалық одақ елдеріндегі ең жоғарғы жалақы Қазақстанда тіркелген. Мұндай мәліметті ТМД мемлекетаралық статистика комитетінің мәліметі мен еліміздің сәйкес ведомствосының ақпаратына сүйене отырып, одақ елдеріндегі жалақылар деңгейіне бақылау жүргізетін Қырғызстанның ақпарат агенттігі келтірді. Мәліметке сәйкес ең төменгі жалақы Қырғызстанда тіркелген 11703 сом немесе $200. Арменияда 173,5 драм немесе $363. Беларусьте жалақы Армениядан $90-ға артық. Ресейде орташа еңбекақы 31,3 рубль немесе $629 құрайды. Ең жоғары жалақы Қазақстанда тіркелген 132,5 теңге немесе $713. Сонда Қазақстан одаққа мүше елдер ішінде жұмыссыздық ең аз тіркелген мемлекет болып шықты. Олардың саны 56,1 адамды немесе экономикалық белсенді халықтың 0,6% құрайды. Одан кейінгі орында Беларусь 39,000 жұмыссыз немесе экономикалық белсенді халықтың 0,9%. Ресейде экономикалық белсенді халықтың 1,3%, яғни 1 миллион адам жұмыссыз. Қырғызстанда 59,3 жұмыссыз ресми түрде тіркелген. Жұмыссыздық деңгейі 2,4% құрайды. Және Арменияда 73,000 жұмыссыз тіркелген деген мәліметті ТМД мемлекетаралық статистика комитеті келтірді. Индустрияландырудың алғашқы 5 жылдығында 700 миллиард теңге жұмсалды. Бұл туралы Қазақстандық индустрияны дамыту акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Айдын Құлсейітов хабарлады. Бірінші 5 жылдықтың міндеті зауыттарды неғұрлым көбірек салып, экономика құрылымын әртараптандыру болды. Алғашқы 5 жылдықта біз заңнамалық және құрылымдық негіз қаладық. Бұл жерде нақты түсіну керек. Қаржының 80% инфрақұрылымға, агроөндірістік кешен мен өзге де бағыттарға жұмсалды. Индустрияландырудың нақты өзіне 600-700 миллиард теңгеге жоқ қаржы кетті. Олардың басым бөлігі даму қоры, Қазақстанның даму банкі мен арнай экономикалық аймақтар арқылы жүзеге асырылды, деді Құлсейітов. Оның сөзінше алғашқы 5 жылдықтың басты міндеті қайта өңдеу өнеркәсібінің өсіміне кедергілерді жою болды. Және бұл міндет орындалды. Қытай кәсіпкерлері ұшақ жасау саласында елімізбен әріптестік орнатпақ. Тіпті бірлескен кәсіпорындар салуды көздеп отыр. Бұл туралы осы елдің авиация өндіріс корпорациясының вице-президенті хабарлады. Біз қазақстандық әріптестермен бірнеше бағытта бірігіп жұмыс істей аламыз. Бірінші ол машина құрастыру. Мәселен, біз ұшақтар өндірісі бойынша біріккен кәсіпорын құра аламыз. Осылайша Қытай тарапы стратегиялық серіктестерін жаңа өнім мен жобалар жасауға шақыруға дайын. Екінші бағыт Қазақстанда технопарк салу. Үшіншіден, екі жақты ынтымақтастықтан алыс және жақын шетелге әуе тасымалы дұрысталуы мүмкін, дейді Қытай тарапы. Айта кетек, еліміз Қытаймен арада құны 30 миллиард долларға 48 жобаны жүзеге асыруда. Оның ішінде тау-кен, химия өндірісі, машина құрастыру, құрылыс материалдарын өндіру саласында әріптестік жақсы дамыған. Ал соңғы 10 жылда Қытайдан ел экономикасына құйылған инвестиция көлемі 13 миллиард доллар болды. Ал Қазақстаннан Қытайға деген тікелей инвестиция ғана 345 миллион доллар. Елімізде 600-ден астам Қазақ-Қытай біріккен кәсіпорны жұмыс істеп жатыр. Кигок акцияларының құны бір аптаның ішінде бірден 6% өсті. Бұл туралы Асыл Инвест сараптама департаментінің директоры Айвар Байкенов хабарлады. Сарапшы құнды қағаз жоғалтқан құнын тез қалыпқа келтіріп алды, дейді. Кейс Қазақстандық қор биржасында 15 мамыр күні оның акциялары бірден 13% құлдыраған еді. Байкенов сондай-ақ 15 мен 22 мамыр аралығында халықтық IPO-ның бірінші қатысушысы Қазтранс Ойл құнды қағаздары да қымбаттағанын айтты. Котировка бірден 3,5% өскен. Санкт-Петербурда Астана сауда кешені ашылады. Құрылыс күзде басталмақ. Бұл туралы Санкт-Петербурдың құрылыс жөніндегі комитеті хабарлап отыр. Кешен 1,8 гектар аумаққа салынбақ. Жобаны жүзеге асырумен арнайы құрылған Астана сауда орталығы компаниясы айналысып отыр. Қазір кешеннің тұжырымдамасы жасалып бітуде. Инвесторлармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Аймақтың бір бөлігі 2018 жылғы футболдан әлем чемпионатына келген қонақтарды қарсы алуға лайықталып жасалуда мүмкін. Айта кетейік, Астанада 2 жыл бұрын Санкт-Петербург Бургатты дәл осындай орталық ашылған болатын. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман, сау болыңыздар.